Kazak balalar edebiyatı ortaşa dengede damuda. Nemese balalar edebiyatı dammay jatır degen sözlerdi jiye estimiz. Tım kıldırat deuge negiz jok, şükür jazılıp jatır. Bırak bizge dengi kalıptaskan mektepter qayda? Bul sıraqqa jawap tariptesim Qasımjan Baykuşuk bizdep körgen ed. Süjet körek. Көксерек, менің атым Қожа, Жусан исісінде балалар шығармалары өткен ғасырдағы балалар әдебиетінің жауһарлары еді. Бұл кітаптарды қазірде қолына алған оқырман ары қарай қызығына еніп кетері сөзсіз. Ал балаларға қазір кітап оқымайды деп өкпелі орынсыз. Өйткені балалар әдебиетінің жағдайы мәз емес. Қазақстанның тәуелсіздік кезеңінде балалар әдебиеті жайында сөз қозғалғанда бір қатар мәселелер қоса көтеріледі. Мұның қатарына қаламгерлерге берілетін қаламақының аздығы немесе жоқтығы, мемлекеттік қолдаудың жетімсіздігі бар. Бұл тақырыпта жазатын жазушылардың да қатары қатты сиреп кетті. Қазір әр облыста, енді мен Алма ірі мегаполистерді айтпаймын, әр облыста осы балалар тақырыбында қалам теріп жүрген танымал деп атайтын болсақ, bir iki gana, yani savsak bin sanarlık gana aptırlar kaldı. Onlardan özü jılda ondağın ayınme jızadı. Bir kitap çıkar o kadar kavukarları jetedi. Bırak sol jazuşlarga birlik tarafından, memleket tarafından kolda bolmay jatır. Ötkeni aptırlar kazırlıktan da öz kitapların öz karşısına çıkar oğa mecbur. Балалар балалық шақ пен даналықтың екі ортасында өмір сүреді деген екен. Демек қазақ балаларының рухани әлемі жұтаң тартпас үшін балдырғандардың санасына патриоттық тәрбиенің нәрін себетін әдемі безендірілген қызықты әдебиеттердің санын арттыру маңызды. Енді бұл жерде мынау рынктік заман болғандықтан қандай да болмасын әрбір жұмыс сол қаламақы болады. Ол kitap illüstrasyası bolsa da, ülken rospis bolsa da, ülken kartina bolsa da, bu yerde kalamağı da gibi olasın. Sol sel şeyini aksaptır, mınav, artistler ozup etti de, mınav, suretçiler sel keşke girip kalıp etti. Sol yani kompüterin arkası deydi, bir öbür dege deydi, yani ana mınav. Bırak degenmen, bu yerde suret özü birinci bastama boğandıktan sol özünün statüsünü ұстап тұру керек. Нашар кітапты оқу ештеңе оқымағаннан да зиянды. Өңірдегі кітапханаларда балаларға арналған шығармалар баршылық. Дегенмен соңғы жылдары бұл тақырыптағы жаңа көркем дүниелердің саны саусақпен санарлық деңгейде. Қызыға оқитын шынды дүниеге оқырман қашанда табылады. Балалар жылында осы жазушыларымыз осы мәселені көтерген болатын. Яғни балалар жазушыларының әдебиеттері баспадан көбірек басылып шығып жатқан жоқ деген мәселе көтерілген болатын. Біз кітапхана болғандықтан бізде бар кітаптарды біз насихаттаймыз, жазушылардың әдебиеттерін, шығармаларын насихаттаймыз. Алдағы уақытта жазушыларымыз, осы жергілікті жазушыларымыз өздеріне демеушілік тауып, осындай жақсы шығармалар, әдебиеттер шығаратын болса, өлең балаларға арналған өлең жолдарын шығаратын болса, әрине, ол нұр үстіне нұр болар еді. Шын мәнінде балалар әдебиетіне жалпы көркем әдебиет проблемаларына тарату, басып шығару, қаламақ төлеу, мүшайра, байқаулар ұйымдастыру сынды мемлекеттік деңгейде назар аударылса, бұл мәселелердің шешілетіні сөзсіз. Бастысы ұлтымызды тәрбиелейміз десек, балалар әдебиетіне жанашырлық жасау қажет. Қасымжан Байкүшіков, Ермек Кенжінбек, Айқын Ақпарат.